Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Диар. Бүгін біз раковина істейтін боламыз. Раковинаны былай істейтін болады. Бірінші 5 блок қойып аламыз. И мына жерден 2 блок қазып, мына жағына редстоун қоямыз. И мына жағына осылай қоямыз. Тағы да екеу. И мына жағына плужник қоямыз. А, тоқтаңыздар. Мынаны сындырып, мына жаққа су құю керек. И енді бола береді осылай істеуге. Мына жағын бүйтіп жауып қояйын. Мына жағын бүйтіп, бүйтіп. И болды. Мына жағына плужник қойып, осылайынан істейміз. Екіге қоямыз. Мына жағына мынандай қойып, и мына жағына қазір көрсетемін. Осылайынан қойып, сіздерге видео ұнаса, лайк басып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Міне, осылайынан басқан кезде жоқ болып, су қолымызды жуып аламыз да, и өшіріп кете береміз. Осымен видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар.